Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Мен қазір Алатау ауданы, Алматы қаласы Алатау ауданы Ақбұлақ шағын ауданындағы Шәріпов 206 мекен жайындамын. Бұл жерде енді халық әлеуметтік мәселе бойынша, нақтырақ айтқанда коммуналдық мәселе бойынша жиналған. Осы жерге аудан әкімі келді деп хабарланған. Тұрғындардың талабы бойынша бұл жерде енді ыстық су жоқ, кешеден бері жылу жоқ, ыстық су жоқ. Болмағандықтан осындай бұл жерде халықтар жиналып тұр. Қазір енді аудан әкімі осында болса, қосымша ол кісіден пікір алатын боламыз. Міне осы жерде қаншама адамдар жиналып тұр. 206 мекен жай бойынша орналасқан София тұрғын үй кешенінің тұрғындары. Білмеймін ғой әкімі қайда. Кешіріңіздер, жаңа осы жерге аудан әкімі келді деп еді. Білесіздер ме қай жерде тұрған аудан әкімі? Ішіне кіріп кетті ма? Ол жабық па ол қазір ше? Активистермен? Жекелеп адамдарды ішіне іріктеп алып сөйлесіп отыр ма? Жалпы тұрғындармен сөйлесу керек емес пе? Жалпымен сөйлесті, бірақ кешіріңіз, айтып жібересіз бе жалпы не мәселемен жиналғандарыңыз? жоқ, Жалпы мәселелеріңіз қандай? Әлеуметтік мәселе ғой, мен сізге бір. Міне әкім шығып тұр қазір. Жалпы халықпен сөйлесті. Просто біз барлығымыз котельныйдың ішіне сыймаймыз ғой. Талабымыз мына котельный 4-ақ блокты көтереді негіздігіне. А қазір бұл жерге 12 блок қосылып тұр мына котельныйға. Күндіз бір 3 есе артық қойып тұр. Мына атылса, мына жерде бүкіл житель бірге қосылып атыла ма? Осы біздің талабымыз. Жылу, негізі ЖК-ны өте қатты үнемдеген ғой. Барлық лифтісі де барлығы салдыр-гүлдір болып тұр ғой. Нарушение, барлығы нарушение. Анан түртсеңіз де, мынан түртсеңіз де барлығы нарушение болып тұр. Сосын халықтың сұранысы сол. Аудан әкімі. 300 также здесь собираем. Параллельно будем заниматься вопросом канализации. Канализация вообще то, что я сейчас увидел, она не по проекту построена. Она должна была на сонгда подключаться вниз, и там подключаться фишечки. Она подключилась к 400. Эти все вопросы будем решать. Сейчас пока учредители и застройщики не на связи, но я его найду в любом случае. Мен осында жүрем, уайымдамаң, жақсы ма? Ертең таңертең 3-те осы жерде осы ұжыммен кездесемін. Жақсы ма? Хусейн бола ма ертең? Я его постараюсь найти. Я не могу вам сказать, бола ма, болмай ма. Потом кісіні болду керек, потому что он жетішеді в основном. Қайымдықтың басшылығы сияқты алдап кеткен үшін қарапайым қазақты. Мен сізді қайдан мен сізді алдаймын? Жанғожа 26, Акимат. Жоқ, түсінтірім. Бізде бәрі сөйтіп айтады. 8 күн, 5 күн, 2 күн. Бәріне сеніп шықтық. 3-те ертең кездесемін. Жақсы ма? 20-ші жылдан Таң атқанша. Если получится, я подключу горячее водоснабжение, чтобы на таңертең тұрып жуынып дәрет алатындай су болады, а отопление уже будем до 3 часов решать. Но это, в принципе, они взаимосвязаны. Если тепло дали, там же есть такое понятие, как малый круг, большой круг. Если тепло, горячее водоснабжение дали, то и тепло дали. Но тепло должно дойти по системе. Бәріңіз үйінде болыңыз, посмотрите, чтобы ни у кого ничего не шипело. Почему? Потому что когда тепло начнет подавать, опрессовка, она может это стрельнуть. Тем более, я так понимаю, у кого-то там перепланировки и так далее и тому подобное. Центральное отопление қосу мүмкін емес па? Ага, центральное отопление бойынша қазір айттым мен. Бұл жерде жаңағы развивающий район ғой аға. Бұл жерде қазір сет жоқ, қосады. Шын айтайын. Бұларға да ыңғайлы ғой. Ол мысалға центральное теплоснабжение болса, баяғыдан бері қосылып жүреді. Әзірше жоқ ондай. Салмайды, соны есептемей ма бірінші? Халықты осыншама халық жылатпайды. Енді оған пока... Кешіріңіз, сіз ауданның жаңа әкімісіз ғой, иә? Иә. Қалымбектен кейін келген, иә? Азамат Қалымбектен кейін келген. Алатау ауданының әкімісіз. Қалдыбеков Азамат 5-5-тен кейін келген, иә. Жалпы жағдайды түсіндіңіз ғой сұрақтарын, иә? Түсініп жатырмын. Елмен бірге жүрмін. Бүкіл проблемаларды түсіндім. Су бойынша, жылу бойынша, ыстық су бойынша, лифт бойынша, остановка, аялдама. Өзім жаңағы лифтпен өзім өтіп шықтым. Кешіріңіз, көп адамдар сізді жаңа тағайындалған әкім болғандықтан танымайды. Жаңа көрермендер де өзіңізді таныстырып жіберіңіз. Сіз кімсіз? Мен Абзал Достияр, өзім блогермін, осындай мәселелермен айналысып жүргенмін. Осындай өзім YouTube каналым бар. Сізге дейінгі әкім Қалдыбекте біз жұмыс істегенбіз. Осы мәселелерді көрсеткен кезде ол дереу реакция білдіріп, жөндеу жұмыстарын жүргізетін келген бір жол болсын, балалар алаңы болсын. Мен сізді бірінші рет көріп тұрмын, сол себепті таныстырып өтсеңіз.
Малбаев Талғат Жанболатұлы, Аха. Алатау ауданы жаңа әкімі. Жақында ғана тағайындалды, бір 2 ай болып қалды сізге. 1-2 ай емес, 13 сентября. Сентябрь, әлі 1 ай болған жоқ. 1 ай болған жоқ әлі. Аха, жақсы. Жалпы бұл кісілердің мәселесін сіз түсініп тұрсыз, жалпы шешуге тырысасыз, дұрыс па? Әрине. Қандай мәселе айтып жіберіңізші жалпы? Бұл жерде бірінші мәселе ол, енді сіз өзіңіз білесіз, жалпы өзінің нормативтік срогы бойынша сыртқы ауа райы температурасы плюс 8 градустан 5 тәуліктен асса, онда ғана жылу қосылады. Бірақ бұл жерде центральный теплоснабжение қосылмағаннан кейін частный застройщик бұның бәрін қазір салып жатыр, әлі қосқан жоқ. Бірақ дереу осы жердің тұрғындары, Алатау ауданы тұрғындары болғаннан кейін қанша уақытта болса да осы жерге келем, ол сұрақтарды шешем. Арай апамыз бар, кеше Ақбұлақ шағын ауданында болдым. Ол біріншіден жылу туралы айтқан жоқ, ана кәрі жылдары бойынша маған айтты. Оны мен білемін. Оның қазір осы жерде менің жаңағы әріптестерім бар, Алматы су, Алматы жылу мекемесінің сотрудниктері. Қазір осы жерде жүріп шешіп жатырмыз. Енді қазір сабырлыққа тартам. Біріншіден халқымызды, елімді, осы жердің тұрғындарын айтып жатырмын. Қазір таң атқанша шейін біріншіден ыстық суды қосамыз, одан кейін сағат 3-ке дейін жылуды қосамыз. Осы жерге ертең тағы да сағат 3-те жиналамыз. Ол сұрақтар бойынша жауап беремін. Екінші сұрақ ең основной ол жаңағы кәрі жолдары. Екінші сұрақ сосын подвалдар. Қазір мысалға подвалдарға барып АТП деген бар, автоматизированный тепловой пункт. Олардың мысалға өзі жылудың подача обрат деген бар. Подача ыстық, обратка суық. Неге екенін қазір шешеміз. Өзім 1,5 жылдай Алматы қаласының энергетика басқармасының бастығы болдым. Ол сұрақтардың бәрін білемін, кәрі жолдары, жылуын бәрін білем. Осы жерде бірге жүріп шешеміз. Енді қазір халықтың сұрап жатқаны осы жерге жаңағы осы тұрғын үйдің салған мердігерін шақыру, оны қазір шақырамыз, бірақ дегенмен осы жерге эксплуатацияның істейтін жұмысшылар келіп жатыр. Олармен бірге шешеміз. Не дегенмен осы жердемін, халықпен бірге сұрақтар шешеміз. Сіз бәріміз тарайық. қызметке тағайындалғалы бері бірінші рет келіп тұрсыз ғой, бұған дейін шақырдыңыз. Бұл жерге бірінші рет келіп тұрмын, бірақ кеше Ақбұлақ Ақшам ауданында жаңағы осы Ақшам ауданының активисті Арай апа ғой, Сауле апаймен жүрдім. Канализация бойынша кеше уже задание бергенмін мен. Оны шешу үшін. Жүріп жатырмыз, шешіп жатырмыз. Жалпы қанша уақытта шешілетін дүние? Сіз түсініңіз, мысалға ол мемлекет тарапынан салынған мысалға жылу немесе кәрі жылдары болса, мен оған толық айтушы едім. Бірақ бұл частный проект болғаннан кейін мен уже келіп отырмын. Өйткені бұл жерде халық тұрып жатыр. Өз мемлекетіміздің тұрғындары шешеміз. Уайымдамаңыз. Жақсы. Орысша айтайын ба? Жоқ. Надо мне ставить в рамки. Я решу этот вопрос. Орысша айтпай қойыңыз. Менің көрермендерім бәрі қазақ тілді осы тұрған адамдар. Можно снять вот расстояние? Сіз өзін айта Я не беріңіз. буду говорить. Айта беріңіз. То, что мы только что на АТП были, там же, видишь, мы только что проходили, подача горячая, обратка холодная, она завоздушная, она сбивает. Сейчас по домам пойдем, будем открывать байпасы, воздух будем сбивать, пусть она продавит, и будем смотреть. Әкім мырза, Иә. мынау ғимарат пен тұрғын үйдің арасы жақын деп сондаған наразылықтан сол туралы не айтасыз? Өзіңіз осы маман ретінде. Бұл бойынша маман ретінде, енді мен сізге айтайын, маман ретінде мен энергетика және су желілері бойынша маманмын. Бұл жерде өзінің құрылыс нормативтері бар. Ол бойынша қазір менің әріптестерім бар. ГАС деген бар, государственный архитектурно-строительный контроль деген бар. Олар шақырамыз, бұны қарастырамыз. Ол дұрыс салынбаса, штрафтарын салдыртамыз. Дұрыс салынбаса, алшақ жерге жерін тауып, дұрыстап саламыз. Көшіреміз. Жақсы ма? Жақсы. Оған уайымдамаңыз. Мен ойымдаймын оны кісілер. Жалпы Апай, в любом случае, этот сезон уже зашли мы в него. Будем проходить как есть. А почему застройщик обманул, что это центральное отопление, что центральная канализация? Вот за этот обман кто будет отвечать? Но это обман же. Вам же не акимат этой квартиры продавал, ни городской, ни районный, правильно? Ну, они землю у кого брали? У вас есть полное гражданское право подать на него в суд. И все? Подавать на него в суд. Только в суд? За свой счет опять? За свой счет квартиры купили, за свой счет ремонт. Сейчас еще за свой счет еще судью нанимать. Давайте так. Мы со своей стороны, как государство, все, чтобы вы, грубо говоря, все, что угрожает вашей жизни, мы будем решать. Здесь и сейчас.
Все, что дальнейшее, я вместе с вами, надо будет в суд с вами вместе пойду. У меня дома старый человек живет в этой квартире, в однокомнатной. Квартира холодная. Она сейчас после операции, сейчас дальше будет болеть. Я вам уже по этому поводу и говорю. Что среднесуточная температура, в принципе, не критическая, не экстремальная. Сейчас мы дадим воду, чтобы хотя бы на гребенке, где вот у вас там санузлы, и в комнатах было тепло, до обеда буду решать вопрос с теплом. Сам буду здесь ходить. Опрессовка, воздух выгонять, воздух будем выгонять. Тепло дадим, дальше будем решать. Хорошо? А там канализацию видели? Видел, ходил вместе с людьми. И по подвалам, и по канализациям. Сам 2 раза чуть в вашем лифту не упал. Все видел. Будем решать поэтапно. Все не решается за один момент. Это жизнь. Хорошо? Ака мырза, Я. тоже бір просьба насчет аялдамалар туралы, жолдар туралы. Біз, например, Жол туралы балалар айттым мен сізге. Сіз өзіңіз білесіз. Бұл жол салынып жатыр. Бұл жаңағы пересечка, ол уақытша жол. Қазір управление гормобильности деген бар. Жол, жаңағы автобус жолын салатынын керек болса, келесі жұма қазір мынау сұрақтарын шешіп алайық. Которые нам в основном жизнеобеспечению влияет. Мы их решим. УГМ келесі жол келемін. Все ваши вопросы по дороге и по автобусам. Это бір мекемеде. Соны бірге шешеміз. Жақсы ма? Я с вами никуда не уйду. Аяқталмаған құрылыстар да бар еще. Аға, айтып беріңіз жалпы жағдайлар туралы қысқаша. Жоқ, мен не ғой? Жоқ, жалпы үйдің құрылысы қандай мәселелері бар? Иә, мұнда, например, жителдердің жартысы кіріп, жартысы кірмеген ғой, әлі бітпеген ғой. Иә. Ал бітпеген жұмыстар бар әлі, стройка. Ал мұнда жасалып жатқан жұмыстарды біз көрмейміз әлі. Адамдардың ешқандай несі жоқ, кетіп қалған барлығы, застройщиктен адамдар. Мен жаңа ыстық су жоқ демесіз. Иә, ыстық су болса да жоқ, бір болады, бір болмайды. Иә. Бұл мәселені күнде көтеріп жатырмыз, күнде ешқандай результат жоқ. Иә, мен естідім, біраз уақыт бұрын ғой. Иә. Бірақ әкімнің келген бірінші рет қой, иә? Әкімнің осы бірінші рет келіп тұр, иә. Енді білмеймін, біз енді осы сеніп отырмыз ғой, енді білмеймін, бәрі қолға алам деп жатыр ғой. Мария апай дегенсіз ба? Мария апай дегенсіз. Апай, осы жердің тұрғынысыз ғой, түсіндіріп айтып жіберіңізші қысқаша, қысқаша айтты. Нені айтам? Жалпы үйдің мәселесін, сіз бейбіт сынап жатқан жоқпыз. Үйдің мәселесі көп. Мысалы, мына кухняның осы суық. Бір екінші маған үйді берді, анау екінші кілтті бермейді, Жабарская не. Бірақ деп. Апрельден бері мен артынан жүгіріп жүрмін, бермейді десіп нені. Мен өзім салайын десем, саған болмай Жабарская дейді. Сонымен отырмын, ешкім де жөндеп берген жоқ. Су мәселесі, жаңағы жылу мәселесі қандай жалпы үйдегі тұрғын үйдің? Тұрғын баласы отопление өшіріп тұр ғой енді баға бүгін таңертең берді. Мен кеше үйде болған жоқпын. Енді кешке қарай өшіріп тұр. Суды да отоплениені да. А мен после операции мен неде отыра алмаймын, тек қана кіріп шығып жүрмін, қыздар көмектеседі әйтеуір. Сусын жоқ қазір. Қазіргі уақытта. Отопление тоже өшіп тұр. Бұл жағында результатыменен отырмын үйде. Иә. Басқа қандай мәселе? Басқа сол? Сол басқа. Басқа бәрі дұрыс, иә? Дұрыс басқа. Сол бір қана есік жөндеп берсе, тереземен дұрыс болар еді. Су құрады ғой, иә? Астынан кухняның астынан прям кәдімгідей жер қатты ұрады. Біз мынаға қарағанбыз ғой, мына шеттеміз, поэтому. Все. Мен көбінесе білмеймін, өйткені жаңадан келдім да. Негізгі мына жердегі үлкен мәселе, мына канализацияны мына жерде Бурунбайға кететін речкаға құйып жатыр. Өте экологический. Мен білмеймін ғой. Мен кейін келгеннен кейін шет жағасын ғана білетініңізді айтыңыз, айтамын десеңіз. Менің мақсатым өзім тыңдап мен ештеңе шешпеймін. Мен просто елге көрсету, жаңа аудан әкімі тұр ғой. Одан жоғарыдағылар көреді, оны досылайып көреді деген сияқты. Соны білетін адамды тауып алайық, негізі соны айту керек. Экологический дәл біздің жанымыздағы речка бар. Жоқ, сіз маған жеке айтпаңыз. Сіз оны айтатын болсаңыз, камераға айтасыз. Мен не үшін келемін? Өйткені бұл шешетін мәселе, бұл ақпараттық жағынан ғана. Мен бергеніңізге рахмет. Бірақ мен мұндай нәрсе қолымда тетік жоқ. Мен жариялаймын. Өйткені Алматы қаласының әкімдігін тектеп белгілейміз Фейсбукта. Өйткені ол мынау жаңа келіп кеткен әкім бар ғой, ол уәде беріп жүре беруі мүмкін. Өзінің бастығы, одан жоғарыдағылар бұны кеп, сенің басқаратын ауданда осындай мәселелер болып жатыр екен ғой деп айтсын деп, біз жариялық, түсіндірсіз ба? Оны маған айтқанмен ол ештеңесін білмейді. Айтам десеңіз, камераға айтыңыз. Оны жақсы білетін адамды тауып алайық. Кім сөйлесін, мен сол үшін арнайы келіп тұрмын. Құрметті көрермендер, жаңа ғана аудан әкімінің сөзін тыңдадыңыздар. Мен бұл жерде енді қазір осы YouTube
арнаның және Фейсбуктағы парақшамның көрермендеріне осы жағдайды көрсетіп отырмын. Және Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевтың да құлағына алтын сырға. Және тағы бір айта кетерлігі, дәл осы Алатау ауданының бұрынғы әкімі Азамат Қалдыбеков осыдан бірнеше ай бұрын, яғни әлі 2 айға толған жоқ, Алматы қаласы әкімінің орынбасары болып тағайындалды. Сол себепті бұл жағдайда ол өз назарына алуы тиіс, өйткені дәл осы мәселеге қатысты, осы салаға қатысты ол орынбасар болып тағайындалды. Сондықтан енді мен қазір бүгін түн сағат 11 болып қалды. 12 қазан. Осы дәл қазіргі уақыттағы болған жағдайда Алматы қаласы Алатау ауданы Шәріп көшесі 206 мекенжайдағы София тұрғын үй кешенінің тұрғындарының жағдайын көрсеттім. Өздеріңіз пікір жазыңыздар, таратыңыздар.